Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгінгі тақырып тік төртбұрыш қасиеттері. Бірінші, тік төртбұрыш бұл барлық бұрыштары тік болатын параллелограмм. Тік төртбұрыш параллелограммның барлық қасиеттеріне ие және басқа да қасиеттері бар. Сол кезде тік төртбұрыштың барлық бұрыштары не болады? Бізде тік болады мындай. 90 градустан болады. Барлық бұрыштар былай 90 градустан болады. Енді тік төртбұрыш параллелограммның барлық қасиеттеріне ие дегеніміз, тік төртбұрыштың да мынау қарама-қарсы қабырғалары бізде не болады? Тең болады, мынау параллелограммдық сияқты. Қарама-қарсы бұрыштары тең болады, мынау параллелограммдық сияқты. Одан кейін диагональдары, диагональдар мысалы қисық болып кетті. Диагональдар қиылысады, қиылысу нүктесін есептеп бітіп қақ бөлінеді. Түсінікті ме? Дәл ортасына бөлінеді. Ол қасиетте орналады. Ол қасиетте не де бар? Тік төртбұрышта бар. Іргелес бұрыштардың қосындысы қаншаға тең? 180-ге тең. Осыдан басқа тік төртбұрышта тағы да қасиет бар. Соған тоқталайық. Тік төртбұрыштың қасиеті. Тік төртбұрыштың диагональдары тең. Тік төртбұрыштың екі диагональ тең болады. ABCD тік төртбұрыш. Дәлелдеу керек, осы AC диагоналі мен BD диагоналінің тең екенін дәлелдеу керек. Дәлелдеу тік төртбұрыштың диагональдары жүргізілді. ABCD тік төртбұрышы параллелограммның барлық қасиеттеріне ие. Онда AB бізге CD-ға тең болады. Параллелограммның қарама-қарсы қабырғалары тең деген қасиет бар еді. Сол қасиет тік төртбұрышта да орындалады. Себебі тік төртбұрыш деп отырғанымыз осы параллелограмм. Сол кезде AB CD-ға тең болды. Кеттік. Тік төртбұрыштың анықтамасы бойынша A бұрышы D бұрышына тең. Тік төртбұрыштың бүкіл бұрышы тік еді ғой бізде 90 градусқа еді ғой. Сондықтан да A бұрышы мен D бұрышы тең болады. Мына AD қабырғасы бізде не? Ортақ. Демек ABD мен DSA екі катеті бойынша тең. Онда AC бізде BD-ға тең болады. Түсінді ма? Сол кезде үш бұрышты бөліп алатын болса қарайық мына. ABD үш бұрышымен DSA үш бұрышымен бүйтіп бөліп алатын болсақ, қарайық, мына қабырға тең параллелограммның қасиеті бойынша AD қабырғасы екеуінде ортақ болып тұр. И мына A бұрышына D бұрыш тең болып тұр. Сол кезде қабырға бойынша мына екі үш бұрыш тең болып тұр. Екі үш бұрыш тең болатын болса, мынау BD қабырғасына AC қабырғасы не болады? Бізде тең болады міне. BD қабырғасына AC қабырғасы тең деген сөз, мынау тік төртбұрыштың диагональдары тең деген сөз. Қарайық, тік төртбұрыштың диагональдары тең болса, олар мына нүктеде қиылысады. Қиылыс нүктесін O деп алатын болсақ, осы O нүктесімен BO мен не болады? Тең болады. O-да тең болады. AO мен O-сы тең болады. Осы жердегі BO, O-сы, O-ды, AO деген кесімдердің барлығы өзара төртеуде тең болады. Неге? Себебі бұл жерде BD мен AC тең. Сол кезде мына жерде параллелограмның ішінде бізде қандай үш бұрыштар пайда болады оқушылар? Тең бүйірлі төрт үш бұрыш пайда болып тұр. Түсінікті ғой? Ары қарай. Енді тік төртбұрыштың белгісі. Егер параллелограмның диагональдары тең болса, бізде бүкіл параллелограмның диагональдары тең бола алмайды, тең бола бермейді. Егер бізде сол параллелограмның диагональдары тең болып қалса, онда ол тік төртбұрыш. Онда біз мына параллелограмның диагональдары тең болып қалса, ондай тік параллелограммды біз не деп атаймыз? Тік төртбұрыш деп атайды екенбіз. Енді осыны естігенде дәлелдейік. Егер ABCD параллелограмм болса, осы жердегі AC диагональна BD диагональ тең болатын болса, тең болса, иә. Енді тік төртбұрыш белгісі. Егер параллелограмм диагональдары тең болса, онда ол тік төртбұрыш. Біз білеміз, бүкіл параллелограмның диагональдары тең емес, иә. Егер сол параллелограмның диагональдары тең болып қалса, ол параллелограммды біз не деп атай алады екенбіз? Тік төртбұрыш деп атай алады екенбіз. Енді осыны дәлелдейік. Берілгені ABCD параллелограмм AC диагональдарына BD диагональ тең. Міне, берілгені бойынша осындай. Енді дәлелдеу керек ABCD-ның осы параллелограмның тік төртбұрыш екенін дәлелдеу керек. Дәлелденуі ABCD параллелограмм, онда AB CD-ға тең. Міне. Не бойынша параллелограмның қасиеттері бойынша қарама-қарсы қабырғасы тең деп отыр.
Şart boyunca A'sı B'de kadar mı? Basında birliğin mi? Birliğin boyunca buna diagonaller bize ne diyorlar bize? Teng diyorlar. A'da bizde ortak. A'da kabırga bize ne yoktur bizde? Buna o kabırga ortak yoktur. Şimdi demek A'da 3 buruşmen demek A'da 3 buruşmen DSA 3 buruşu kabırga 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 boyunca teng. Eğer o 2 3 buruş teng bolatın bolsa onda A buruşuna D buruşu teng bolat. Tüsündün mü? Eğer biz qaytadan mына jerde 2 3 buruşu deyip bölüp alatın bolsak 2 3 buruşu bölüp alatın bolsak A B D A S D mына S'dığa A B teng paralelogramın qasiyeti boyunca A'da kabırğası ortak. İyi mi? B'da de B'da A'sı ne boyunca? Şart boyunca denge mi? Kabırğa, kabırğa, kabırğa boyunca mına 3 buruşlar denge olup dur. Sonunda da A buruşuna D buruşu ne olup dur? Bizde denge olup dur. Eğer A buruşuna D buruşu denge olup dur, onda ola kaçı gradustan bol? 90 gradustan bol. Nege? A buruşu mı D buruşu 90 gradus öytkeni paralelogramın ergeles buruşların kosunusu 180'ge denge. Mına 2 buruşun kosunusu bizde kaçıqa denge? 180'ge denge. 2'ye teng bolatın bolsa, onda 180 bol üçin 2'ye 90-90'dan bol kerek. Odan keyin paralelogramın barlıq burçları tik öytkeni paralelogramın karama-karşı burçları teng. Mine paralelogramın karama-karşı burçları sol kezde mina B'ga D teng, S'ga mina A teng. Bular da kanca gradustan bolsa, 90 gradustan bolat. Demek ABS'da tik 4 burç dälildeu kereki de osu edi mine. Osumen okuuçular sabak aякталды. Жаксы, сау болуңдар.